Айтайын ақыл сөзді шамам барда, дүние үшін ойлаған амал қайдай. Айтайын бұрынғының нақыл сөзін қайырды, азда болса берген пайдай. Дүние өтер бәйге аттай шауып, шөп шығар тақыр жерге жаңбыр жауып. Бір адам жолаушылап келе жатып, бір сандық жалтыраған алды тауып. Қуанды алтын ғой деп көрген заман, ұмтылып алайын деп соған таман. Жалтырап жатқаннан соң қолын алдау, жоқ жерден кез болдым ғой қайдан маған. Сандықтың ала салып аузын ашты, сапсары көрді ішінен асыл тасты. Көп олжа болды ғой деп енді маған, шаттанып өзін өз ауысудай тасты. Сандықты ала салып салды қолда, қолына алып еді-ау жылан болды. Бір пәсте айдаһар боп өсіп кетті-ау, таппады құтылуға қашар жолды. Жылан айтты, сен қайдан душарластың, жай жатқан сандық едің, аузымды аштың. Тірлікте мені қолдап қолың алдың, құйрығын жатқан жыланның өзің басты. Беріпті сені құдай маңдайыма, бүркіттің болғаннан соң таңдайына. Менен құтылам деп ойласаңыз, сыйғазып бұрынғыдай сал жайыма. Бекітіп бұрынғыдай аузымды жап, кетемін өсе берсін менде озап. Енді сені жұтудан басқа мал жоқ, кәнекей болысатын кісіңді тап. Қайрылып отыз тісі шықыр-шықыр, қараса көрінбейді тауда кісі. Әлсіреп адам тұрғанындау кез болды, көз ұшындау отыз кісің. Мен жайды бастан аяқ көрді байқап, айдаһар жолатпайдау бәрін жайпап. Олар да көп тұра алмай кете берді, болмас болмас дегендей басын шайқап. Келеді қалай жұтсам саған шамам, бастырам аяғыңдау жалғыз қадам. Қиналып адам тұрғанындау көрінді, және бұған бір бес адам. Жалынып оларға дау жылап бақты, зар тұтып бойындағау мұңын шақты. Бір уәжайла бұған табыңдар деп қарасып, бір-біріне иек қақты. Бір айтты, бұл айдаһар емес күші, жиналса бүтін дүние келмес күші. Бесеуіміз бұған айла не табамыз, біз түгіл түк қылмапты отыз кісің. Келмейді біздің ылаш қолымыздан, ат берсек алмайдау тонымызды. Олар да көп тұра алмай кете берді, енді қалмайық деп жолымыздан. Айдаһар ақырумен жақын келді, өлерін анық жаяу енді білді. Кеттім ғой су түбіне деп тұрғандау, селт етіп бір жарты адам шыға келді. Басына бір қиын іс түскен шағы, тынбай тұр зарлау менен тілмен жағы. Талғармал суға кетті дегенде, ақ жалынды жанайласып бұғандағы. Жарты адам ыңғайланып тұра қалған, сөзіне мұның айтқаны құлақ салған. Айдаһар айтқаныңның бәрі өтірік, нанбаймын мен өтірік сөзге жалған. Ансапқа қарасаңшы есің жиып, өтіріктен жасап ап бұршақ қиып. Көрінген мынау үлкені денеңменен, жатарсың сен сандықта қалай сыйып. Долданып айдаһарды ашу қысты, түтін боп жалын болып аспан құшты. Жалыны түтін болып көзге түстау, сандыққа қайта айналып шоқ боп түсті. Ойда жоқ жерден ақыл тауып, сандыққа айдаһарды сөйтіп сапты. Айтқаныңның бәрі рас екен деп, сандықтың тарс еткізіп аузын жапты. Құтылдың қалестейдім мұнан аман, бұл сөзім малғын еді-ау сондай жаман. Маңына енді кәрі жолай көрме, қарасын көрген кезде анадайдан.
Жүрегім менің қорқып дүрсілдейді-ау, сен неткен қорықпайтын ерсің дейді. Керемет періштеннің бірімісің, жөніңді айт, жартау адам кісім дейді. Ақымақсың, ақылың жоқ сенің өзің, осыған жетпей тұрмау әлі көзің. Не дейсің бұлайда қар дәнең емес, аузыңнан абайсызда шыққан сөзің. Жамандық әр кезде де тілден туар, әркімде ақыл болса тілім буар. Аузыңнан жаман сөзді-ау сен шығарсаң, артыңнан айдаһар боп сені қуар. Оразаң 30 күнгі 30 кісің, 5 кісің 5 намазыңы білемісің. Танып қой, танымасаң мен боламын дүниеде қайыр берген шартынаның. Шықпаған сараңдықтан бүтін қолдан, қалмасын бүтін бірісің. Ой мұнша жолдан мұнша жолдан